Бастайық. Бастайық. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Бүгінгі біздің кездесуімізге атсалысып, осылай алтындай уақыттарыңызды бөлгендеріңіз үшін біріншіден алғыс айтамыз. Бүгінгі кездесуіміздің біздің басты мақсаты ол жоғары оқу орындары мен оқу орталықтарының басын қосып, журналистік кадрларды дайындаудағы өзекті мәселелердің басын ашу. Жаңағы сіздер айтып отқандай, енді осыған дейін де осындай кездесулер болған, бірақ әлі де сол мәселелер басы ашылмай келе жатыр. Сол себепті жоғары оқу орнында болашақ журналистерді даярлау сапасын талқылауға, журналистік қосымша білім беруге мамандандырылған жоғары оқу орындары мен білім беру орталықтарының өкілдері арасында, яғни сіздердің араларыңызда осындай бір диалог ұйымдастыру. Сол себепті сіздердің бүгін бастарыңызды қосып отырмыз. Сіздерге біріншіден үлкен рахмет айтамыз. Да, добрый день, уважаемые коллеги, эксперты. Вот сегодня мы здесь собрались на площадке корпоративного фонда «Медиа Дамуту Кора», чтобы продискутировать на тему проблемы подготовки журналистских кадров. Да, на самом деле, я думаю, что это одна из сейчас самых актуальных, не то что проблем, но, по крайней мере, актуальные вопросы, которые сегодня стоят не только перед средствами массовой информации, но и перед обществом в целом, конечно. Ранее, вот месяц назад, в сентябре, фондом уже проводился онлайн-круглый стол с участием представителей образовательных центров, медиа-экспертов, на котором также поднималась тема, как повысить в целом квалификацию журналистов, и тогда стала очевидна необходимость вовлечь в дискуссию еще и высшие учебные заведения, чьи представители здесь сегодня присутствуют, чему мы, конечно, очень-очень рады. И вот сегодня мы хотели бы продолжить как раз-таки обсуждение этого важного вопроса непосредственно с теми, кто сегодня готовит тех журналистов, которые завтра будут нам освещать самые, что ни на есть, важные события и формировать общественное мнение. Очень надеемся, что по итогам сегодняшней встречи мы увидим вот какие-то конкретные шаги, практические решения, которые могли бы предпринять для улучшения сегодняшней ситуации. Конечно, постараемся сегодня найти какие-то точки соприкосновения для дальнейшего сотрудничества между вузами и образовательными центрами. Сегодня в нашей встрече будут принимать участие медиаэксперты, представители вузов и представители образовательных центров. А именно мы сегодня дадим слово таким экспертам, как Асыл Сагимбеков. Он является главным редактором республиканской газеты «Казахстанская правда». Гульмира Султанбаева. Она является заведующей кафедрой печати и электронных СМИ КАЗНУ имени Аль-Фараби. Адель Джалилов. Он у нас директор Международного центра журналистики «Медианет». Айгуль Ниязгулова, заведующая кафедрой медиакоммуникации и истории Казахстана, Международного университета информационных технологий. Также у нас Гульнара Санбаева на повестке дня будет выступать, региональный консультант по медиаграмотности Медиакэмп Интерньюз. Также у нас есть представитель университета имени Сулеймена Демиреля, заведующий кафедрой социальных наук Мадьяр Саудбаев. Также перед тем, как мы будем слушать наших экспертов, у нас есть наш руководитель «Медиа Дамуту Кора», заместитель генерального директора Айжан Мусинова. Экспертная встреча у нас сегодня проходит в онлайн-формате. Я думаю, что к этому все мы уже не то что привыкли, уже принимаем это как данность. И я думаю, в этом нет ничего плохого. И в первом блоке у нас запланировано 6 выступлений представителей высших учебных заведений, образовательных центров и медиаэкспертов. Хотел бы сразу напомнить о регламенте, так как время у нас все-таки ограничено. Регламент выступления у нас будет не более 5 минут, а потом, потому что у нас должно быть время для обсуждения выступлений экспертов в формате вопросов-ответов. Попытаемся сформулировать какие-то рекомендации для Министерства образования и науки, информации и общественного развития. И в завершении нам всем будет необходимо подвести итог встречи. Итак, профессия журналист – это та самая профессия, которая требует, мы знаем, постоянной практики. А практика бывает только в поле и на работе, но при этом не стоит забывать, есть базовые предметы, которые закладывают фундамент для
будущего журналиста. И сегодня нам предстоит обсудить состояние рынка высшего образования в медиасфере, качество учебных планов, профессорско-преподавательского состава высших учебных заведений. Также рассмотрим перспективы сотрудничества вузов и образовательных центров по обучению журналистов. И прежде чем мы начнем обсуждение с гостями встречи, хотел бы предоставить слово одному из организаторов этой встречи, организаторам вообще в целом, заместителю генерального директора корпоративного фонда медиа Дамуту Қоры Айжан Мусинова. Прошу вас, Айжан. Иван Кузманович, большое спасибо. Құрметті қонақтар, қош келдіңіз. Уақыт тауып келіскендеріңіз үшін алғыс білдіреміз. Сегодня вот наш фонд организует очередную экспертную встречу. Вообще одним из ключевых направлений деятельности нашего фонда является анализ и исследование медиасферы. И в рамках реализации данного направления мы регулярно инициируем такие экспертные встречи, на которых стараемся осветить и обсудить актуальные вопросы отрасли, и в дальнейшем по итогам данных встреч консолидируем рекомендации экспертных групп и направляем их профильным госорганам, участникам рынка, членам медиасообщества для принятия каких-то шагов по трансформации нашей медиаотрасли. На предыдущих дискуссиях, как вот уже было немного рассказано, мы затрагивали такие темы, как влияние пандемии на развитие СМИ, обсуждали актуальные вопросы казахоязычных интернет-ресурсов. Вот на прошлом круглом столе со многими из вами мы обсуждали, как повысить квалификацию журналистов. И вот сегодня мы, как, в общем-то, в прошлый раз и договаривались, решили углубиться в тему подготовки кадров уже в университетах. И хотела бы сказать, что вот материалы прошлой встречи были нами финализированы, переданы в МИОР для дальнейшего анализа и вот принятия, опять же, да, каких-то мер на основе этих рекомендаций. А вот сегодня с вами давайте обсудим то, каким образом... точнее, в каком состоянии кадры попадают в такие вот образовательные центры, которые, по сути, работают уже над повышением квалификации сформировавшихся специалистов чаще всего. По сути, вот на сегодняшний день, да, как вот нам всем известно, специальная журналистика преподается в более 30 вузах страны, в 2 из них действуют факультеты журналистики, в остальных специальность преподается на кафедрах филологических, каких-то других гуманитарных факультетов. Но вот вопрос о том, насколько полученное образование соответствует запросам медиарынка в целом, он периодически звучит среди медиа-менеджеров. И вот одним из главных выводов вообще прошлой нашей встречи, как вы помните, стало то, что для повышения своей эффективности всем крупным медиа, обучающим центрам, вузам следует объединить свои усилия по профессиональному обучению журналистов, работать над созданием каких-то совместных практических модулей обучения и организации полноценных стажировок. Вот. Для этого на постоянной основе должна проводиться какая-то, опять же, полноценная оценка потребностей специалистов в тех или иных знаниях или навыках. И многими участниками прошлой встречи высказывалось мнение, что такая оценка не происходит сейчас на наших факультетах журналистики. И в целом медиаэкспертами была выражена неудовлетворенность уровнем кадровой подготовки вузов. И, конечно, здесь вот нужно понимать, что эта ситуация, наверное, касается вообще в целом, связано с тем, что специальность такая сама по себе, и это не проблема, наверное, сугубо нашего региона или нашей отечественной, да, системы, но больше связано, наверное, со спецификой. Но, тем не менее, в этом вопросе необходимо разбираться основательно, глубоко, поэтому, я думаю, что коллеги сегодня остановятся на этом более подробно.
Вообще, давайте обсудим, что вот необходимо изменить, чем дополнить существующую систему для того, чтобы будущие журналисты, обучаясь 4 года своей жизни в стенах вузов, на выходе могли стать настоящими специалистами и работать на благо нашей отрасли. Вот. Пространство медиа обучения сейчас очень велико, и всем нам, его участникам, это вузы, образовательные центры, сами СМИ, необходимо как-то, наверное, взаимодействовать друг с другом и объединяться для того, чтобы получить какой-то общий хороший результат. Сегодня здесь мы как раз хотели бы выслушать ваши идеи, ваши какие-то, может быть, тревоги по этому поводу, ваши предложения. И спасибо еще раз, что смогли найти время и сегодня присоединиться к этому обсуждению. Спасибо, Айжан. Вот продолжая как раз-таки ваш тезис о том, что все-таки необходимо подготавливать те медиакадры, которые будут готовы уже приступать непосредственно к работе после окончания высших учебных заведений или каких-то, скажем, курсов образовательных центров. Да? Вот за пару буквально недель до нашей сегодняшней встречи мы провели такой мини-опрос, можно сказать, среди коллег, среди главных шеф-редакторов отечественных средств массовой информации. Вопрос был один. Вот на сегодняшний день медиаиндустрия, технологии, они стремительно развиваются, соответственно, и потребности медиа быстро меняются. И учитывая факт этих быстрых изменений, насколько важно обучать будущих журналистов в вузах 4 года. Да? Вот на ваш взгляд, сколько лет должна быть продолжительность обучения в вузах? Вопрос, конечно, радикальный. Вот были предположения, что наши коллеги поддержат сокращение срока обучения в вузах, но нет. Из опрошенных только 20% респондентов были за сокращение срока обучения. 80% опрошенных, они проголосовали за сохранение 4-летнего академического обучения, которое мы с вами все получили, но при условии, если изменится качество подачи обучения и состав преподавателей. Вот предлагаю узнать, что об этом думает практик, да, главный редактор республиканской газеты «Казахстанская правда» Асыл Сагынбеков. Асеке, вам придется иметь дело непосредственно с существующими на рынке кадрами, в том числе и с начинающими. Да? Поделитесь, пожалуйста, вашим мнением на этот счет. Асыл Нуралович. Асыл Уралович. Добрый день, коллеги. Слышно меня, да? Да. Ага, тема очень актуальная, да, я сам, скажем так, очень давно озабочен этой проблемой. Еще в силу своей профессиональной деятельности мне часто приходится сталкиваться с молодыми журналистами, студентами, работая в «Вечерней Алматы» в свое время. На моей, так сказать, орбите было около 30 студентов, которых так судьба прибила ко мне в редакцию, да, и занимаясь с ними, я и для себя много интересного открыл. Действительно, очень, скажем так, из этих 30 человек, где-то человека 4-5, скажем так, могли с первого раза что-то там свободно написать, когда их посылаешь на какие-то задания, да. Остальные испытывали большие затруднения с написанием текстов, то есть ощущалась нехватка кругозора, ограниченность кругозора, нехватка лексики, лексического запаса слов. То есть все это говорит о том, что, наверное, конечно, в вузах у нас сегодня ведется больше, наверное, какая-то теоретическая подготовка, но мало внимания уделяется практическим навыкам. Поэтому, наверное, это и сказывается. И я буквально где-то на протяжении 2 лет ежедневно в свое рабочее время собирал их, приглашал, и мы сидели буквально на пальцах, разбирали тексты, да, значит, я им все это разъяснял, объяснял, и они, конечно, признавались, да, говорят, нас этому в вузах не учат, говорят, да, нас учат там литературе, каким-то теоретическим аспектам, но никто, как писать и, как говорится, грамотно это говорить, об этом, к сожалению, как они сами признавают.
Я не буду перечислять вузы, да, которые, ну, вы их все знаете, в Алматы их не так много. Вот. Поэтому еще, значит, студенты также жаловались на то, что, к сожалению, наши коллеги, да, неохотно берут их на практику. То есть вот они говорят, мы пошли в одну редакцию, в другую, но нигде, везде им по каким-то причинам отказывают. И вот эта цыганская почта донесла, что вот в «Вечерней Алматы» вот такой есть добрый зам главного редактора, который всех берет, да. Ну, естественно, я никому не отказывал, и вот постепенно, значит, сформировался у меня такой вот, вокруг меня сообщество студентов, и мы создали тогда такой клуб молодых журналистов, да, вот. И вот на базе него я приглашал раз в неделю каких-то опытных мастеров, известных журналистов к себе в кабинет, и вот человек 10 собиралось, и, значит, спикер рассказывал о каких-то вещах, которые действительно были полезны для этих молодых студентов. Вот. И эти занятия проходили плодотворно, да, ну, потом, естественно, я ушел из редакции, да, и как-то это все заглохло. Но факт то, что, значит, все это позволило мне проанализировать и понять, что действительно подготовка в вузах сегодня, на мой взгляд, да, ну, на мой взгляд, ну, не соответствует тому уровню, который должен быть. Потому что сегодня тоже СМИ развиваются семимильными шагами, растет материально-техническая база, растут требования к журналистам. Вот. А подготовка, мне кажется, немножко отстает от сегодняшних заданных темпов. Вот. Ну, я бы хотел бы еще, наверное, такие свои какие-то по этому поводу сказать пожелания, да. Но, наверное, все-таки подготовка журналистов должна вестись в тесном сотрудничестве с редакциями каналов и изданий, да, ну, наладить более интенсивно и глубже эти мосты. Далее, значит, наверное, на последних курсах обучения необходимо все-таки вести узкую тематическую специализацию, потому что, если вы помните, да, ну, все-таки раньше говорили, что журналист как бы знает обо всем, но понемногу, да, и это дилетантство, оно ощущается, то есть все-таки сейчас более востребованы у нас в редакциях, например, люди, которые узко знают экономику, политику, вот, финансы, вот. Но, к сожалению, наверное, на факультетах журналистики углубленно по этим направлениям не готовят, поэтому чаще всего на этих позициях работают специалисты с другими дипломами, то есть с узкими финансисты, экономисты или юристы. Вот. Далее, значит, необходимо все-таки пересмотреть условия прохождения практик в редакциях, так как в большинстве своем они проходят формально. И нужно тоже, наверное, пересмотреть, как это сделать, тоже надо подумать. Вот. И, наверное, надо увеличить количество часов преподавания в вузах для действующих практиков от журналистов. То есть больше, наверное, приглашать каких-то авторитетных, известных журналистов, которые бы могли, значит, делиться своими знаниями. Вот в свое время, да, когда мы учились в КАЗГУ, нам повезло, где-то в 1989 году к нам пришли преподавать Мурат Иргалиев, уже покойный, да, к сожалению, и Александр Пономарев, которые в то время были мэтрами, так сказать, телевизионной журналистики. Я помню, эти уроки, да, собирали большую аудиторию, и никто не прогуливал, скажем так, между нами говоря, да, практическое посещение было почти 100%. Вот. Далее, значит, все-таки, ну, еще, наверное, нужно у будущих журналистов развивать навыки самостоятельного мышления и умение анализировать. Этих качеств тоже не хватает. Хотя, конечно, они приходят с опытом, но нужно тоже давать им возможность мыслить, размышлять, анализировать, потому что, приходя в редакции, да, ну, понятное дело, они все такие зелененькие, да, кроме написания каких-то простейших заметок, они на сегодняшний день ничего не умеют. И, естественно, все это будет коваться уже по ходу работы. Но хотелось бы, чтобы, приходя в редакцию, журналисты уже владели какими-то доступными навыками написания, значит, материалов и разбирались бы вот в какой-то сегодняшней текущей конъюнктуре рынка нашего медийного. Вот. Ну, в принципе, все у меня по этому вопросу. Если есть вопросы, пожалуйста. Я Рахмет Асыл Нұралович, біздің айтқан. Асыл Уланович, ага. Асыл Уланович.
Рахмет сізге көп. Расында да Асыл Оланұлы айтқандай, медиа сала жас мамандарға өзіндік талаптар қояды. Бақ басшыларының болашақ журналистерден күтетіні зор әрине. Бақ пен болашақ журналист арасында дәнекер ең алдымен ол жоғары оқу орны. Жалпы біздің жоғары оқу орындары журналистиканы оқытуда кәсіби медиа әлемнің тежегіші болмау керек. Сол медиа әлеммен бірлесіп жұмыс жасау керек. Ал осы жоғары оқу орындарында ағымдық жағдай қандай? Жалпы нарықтағы жағдайды білу үшін біз осы Қазақ ұлттық университетінің баспа және электронды бақ кафедрасының меңгерушісі профессор Гүлмира Сұлтанбаеваға сөз кезегін берсек. Гүлмира ханым, жалпы осы жоғары оқу орындарындағы ағымдық жағдайды бізге айтып берсеңіз. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мен даусым жақсы естіліп тұр ма? Я жақсы естіліп тұр. Көп рахмет. Бүгін біз осындай үлкен бастамамен осы шараны ұйымдастырған Качетов мырзаға және осы ұйымға, қорға үлкен алғыс білдіреміз. Және де осында көріп отқан барлық әріптестеріміздің бүгінгі мәселенің бейжай қарамай бізді жаңағыдай толғандыратын, сондай-ақ ортамызда Интерньюс пен Медианеттің өкілдерінің отырғаны бізді қуантады, және практик маманның да пікірі өте маңызды. Мен өзімнің бір ғана слайдқа негізгі бағыттарды өзімнің темамның аясында сыйдырған болатынмын. Медиа саладағы білім беру нарығы әрине дәл қазіргі уақытта үлкен бір трансформация кезеңінде. Біздің журналистика білім беру саласында 2019 жылға дейін біздің барлық білім беру саласының кафедралары өте жақсы біледі. Бізде мамандықтар аясында лицензиясы бар білім берілсе, енді бізге академиялық мүмкіндіктер мен еркіндіктер көбірек берілді. Осында Қайрат ағай отыр, ол кісі Румстың басшысы. Біздер білім беру бағдарламаларын әр университет өзі дайындап, өздері баллон орталығына экспертизаға жіберіп, егер ол сараптаудан жоғары деңгейде өтсе, оны жаңағы университетке, кафедраға ары қарай набор қабылдап енгізе алады. Сондықтан да осындай үлкен кезеңде біз 2-ші жылға қадам бастық. Жаңа ғана осында айтылған практик маманның 1-2 сыны бар. Алдымен мен өзімнің 5 минуттық маған уақыт берілген, соған барынша сыйғызуға тырысамын. Бізде қазір Қазақстанда 30 білім беру кафедрасы бар. Және де білім және ғылым министрлігі осы Майраш Құмаровна үлкен инициативамен бізде бір ассоциация, клуб құрылды бейресми. Сонда осы кафедраның көптеген меңгерушілерін министрлікке арнайы жинап, бұл клубтың аясында біз меніңше 2-3 үлкен мәселелерді көтеріп, өзінің бір бейресми ұйым ретінде жақсы таныта алды. Осыны негізі тоқтап қалмау керек. Жаңада Мәншүк Тынышқалиқызы да жақсы пікірлер айтты. Кафедралардың үлесі бізде мемлекеттік ұлттық университеттер осы нарықтың тең жартысын құрайды. Ол ұлттық университеттер, сосын халықаралық университеттер және жекеменшік университеттер. Мінекей осындай 3 секторда біздің білім беру, журналистика бойынша білім беру бағдарламалары орындалуда. Әрине, бұл бағдарламаларға талаптар өте жоғары. Мен оған қазір бірден тоқтағым келеді. Біздің университеттің өзінің жеке талабы бар. Бізде бакалаврдың бағдарламасы тек қана журналистикаға мән беру, магистратура деңгейінде зерттеу университетіне қатысты бізде соңғы 2 жылда өте үлкен интеграциялық ірі бағдарлама іске қосылды. Біреуі дата журналистика, бұны жаңағы биг дата және жасанды интеллект кафедрасының мамандары мен біздің кафедраның мамандары 3 тілде қатар орындауда. Бізде шетелдік магистранттарға да білім алуда. Қазіргі бұл контингент 25 магистрантты құрайды. Келесі бағытымыз бұл бизнес-коммуникация, яғни қаржылық журналистиканы дамыту бағытында. Бұл алғаш рет бізде өзі алғаш биыл іске асты, және бұның партнер кафедрасы бизнес-технология. Бұл осы білім беру нарығындағы жаңағы салалық журналистиканы дамытуға арналған 2 қадам. Бұл магистрлық 2 жылдық толыққанды бағдарлама. Және де біз бұларға оқытушы құрамын тартқанда міндетті түрде ғылыми атағын, біліктілігін және де олардың барынша осы саладағы еңбектері болуын міндетті түрде біз ескердік. Тағы да бір айтатын жағдай, жаңа ғана айтылды, салалық журналистикадағы заңгер, құқықтық саланың журналистикасы. Сондықтан мен айтар едім, қазір бізде 3 бағыт тұр. Бұл біріншіден бұл құқықтық журналистика,
екінші бағыты бұл медиаэтика, бұл салада ЮНЕСКО-ның үлкен бағдарламасы бар. Яғни дәл қазіргі пандемия жағдайында бұл өте өзекті журналистикаға, денсаулық сақтау мен мынау осы медицина саласындағы контентті жасауда, әзірлеудегі осы саладағы салалық маман дайындау біздің алдағы 21 жылдық мақсатымыз. Одан кейін экожурналистика, мінекей 3 бағыт. Осыған ерекше назар аударсақ деп отырмыз. Тағы да енді менің айтқым келетіні, біздің нарықтағы бұл оқытушы құрамы. Әрине біз міндетті түрде шетелдік 1 не 2 профессорды міндетті түрде тартамыз. Ол журнализм саласындағы өте ірі, үлкен мектебі қалыптасқан ғалымдардың бірі. Бізде соңғы жылдары мәселен ақш-тан, Түркиядан, Ресейден өте жаңағыдай білікті маман тарттық. Дәл қазір бізге 1 жылға PhD Гүлнар Кендірбай деген ханым дәрісін бастады. Таяудағы да Беркли университетін бітірген Ақсәуле Әлжанды тарттық. Осылай біздің кафедра құрамы шетелдік жаңағыдай университеттерден де тәлім алған практик журналистерді тарту. Біздің практика мамандар бар. Сауық Жақанова кезінде Қайнар Олжайды тарттық. Қазір ол кісілердің жас келуіне байланысты бізде Анна Данченко сияқты білікті мамандар бар. Негізі бізде міндетті түрде кафедра құрамының 15% міндетті түрде практик мамандар. Осылай талабы, солай университеттің бірақ бізде практик мамандармен өте үлкен ауқымды жұмыстардың аясында қазір кафедраның 3 редакцияда филиал ашылды. Біз Қазақстанда алғаш рет заңнамалық негізде Егемен Қазақстан Алматы корпунктында, сосын Қазақ газеттерінің Алматы қаласындағы редакциясында және Қазақстан ұлттық арнасының телестудиясында біз 3 ірі кафедра филиалын аштық. Қазір пандемия жағдайында бұл филиалдар уақытша жұмысын тоқтатты. Біз өйткені студияға, редакцияға студенттердің бірнеше тобын дайындадық 1 семестр бойына. Бұл практика өте үлкен нәтиже берді. Себебі бізде ұлттық арнадан біз міндетті түрде штатқа 1 маман тарттық. Ол Жаңылхан Асылбекова, ал қазақ радиоларынан бізде тұрақты түрде жұмыс беретін 2 PhD маманды дайындадық. Қарап отырсақ, осындай интеграция өте маңызды. Енді келесі қадам оқытушылардың құрамына. Пандемия жағдайында әрине біз қашықтан оқуға университеттің ең үлкен 2 базасы дайын тұрды. Ол универ жүйесі, екінші модульдық DLK-ның жүйесі. Дәл қазіргі уақытта бізде Big Blue Button бағдарламасы негізінде видеоконференцияларымызға тағы жаңа авторлық құқықпен университеттің жиналыс рум қосылды. Біз міндетті түрде оқытушылардың сабаққа дейін жаз айлары бойы электронды сауаттылығын арттыру үшін институт тарапынан көп жұмыс жүргізілді. Дегенмен бізде де проблема жетерлік. Бізде студенттер контингенті алыста, ауылда көпшілігі. Олардың жылдам интернетке қосылуы, екіншіден кейбір бағдарламаларға дұрыс қосылуы бізде проблемалық жағдайлар тудырғаны рас. Және де кейбір электронды сауаттылық жағынан ұстаздар құрамына біз өте үлкен түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз. Бізде арнайы әр факультетімізде, журналистикада қашықтан оқытудың тьютері болса, және де 2 әдістемелік маман күні-түні жұмыс істеп отыр, диспетчерлер. Яғни біз осындай төтенше жағдай кезінде білім ұйымдастыру, бұл жаздағы талапкерлер науқаны кезінде де үлкен жауапкершілік жүктеді. Практика өндірістік мәселелерді жаңа атап өттім. Бізде практика өте ұзақ, тұрақты негізде ірі жаңында медиа саласындағы үлкен редакциялармен, үлкен корпорациялармен біз алдын ала ұзақ мерзімді меморандум аясында жүзеге асырамыз. Ол міндетті түрде Хабар, Қазақстан ұлттық арнасы, Қазақ радиолары, біз бұларды жылда жаңағыдай өздерінің зерттеу тақырыбына қарай барынша икемдеуге тырысамыз практиканы. Және бізде практика өте қатаң бақыланады. Универ жүйесінде әр студентке дедлайн беріледі, және ол өндірістік практика кезінде орындалған жұмысы қойылмаса, онда оған біз аттестациядан өткізбеуге құқығымыз бар. Сондықтан да бұл процесс өте үлкен сондай бір талқылаудан өтіп, бізде өте қатаң әр студентке осындай жетекшісімен бірге талаптар қойылған. Электронды жүйеде ол міндетті түрде орындалу керек және бақылану керек. Ол студент сол жерде өзінің әрбір орындаған материалын қойып отырады сілтемелермен. Бізде Казинформмен өте үлкен бірлескен бағдарлама бар. Біз мемлекеттік тапсырыстар аясында бір жылда бірнеше студентті Казинформның базасында дайындаймыз. Бұл екінші жылы жалғасуда. Біз бірнеше студентті
кемінде 4 не 5 студентті осылай мақсатты түрде Казинформ базасында дайындап отырмыз. Енді халықаралық ұйымдармен интеграция. Бізде ЮНЕСКО мен өте үлкен бірлескен үлкен бағдарламалар аясында медиа және ақпараттық сауаттылық аясында да бағдарламаның мазмұнын толықтырдық, және біз 5 жыл бойы бұны үздіксіз магистрлік деңгейде орындап отырмыз. Енді Интерньюс пен Медианеттің біз өте үлкен жаңағындай серіктестерінің ретінде қосымша білім алуда оқытушылардың, студенттердің біз тұрақты интеграциялық процестеміз. Осында оның өкілдері отыр, және де біз үлкен алғыс айтамыз серіктестерге. Университеттің тағы бір басты ерекшелігі маман дайындау. Ағылшын тілді контингенттің құрамын, сапалы құрамын дайындау. Бізде қазір ақш-тан, Ираннан, Ауғанстаннан, Вьетнамнан, Қытайдан контингенттер жасақталды биыл. Бізде 3 тілді бағдарлама 7 жыл бойы білім беруде. Алғашқы түлектеріміз қазір Испанияда, Америкада білімдерін жалғастыруда. Шетелдік лекторлардың корпусы аталды. Бұл басты компонент. Олардың жаңағыдай Scopus деректер базасында мақаласы болуы, индекс кешасы болуы, үлкен ғылыми мектептің негізін қалыптастыруы. Бұл міндетті бізде компонент. Академиялық бәсекелестік өте қатаң. Бұл бізді өте қуантады. Қазір біз МУИТ-тің, СДУ-дің өте жақсы позицияларын көріп отырмыз. Бізде академиялық ашық бәсекелестік бар. Бұл алаң әлі де Тұран университетінің ерекше атағым келеді. Кемептің өзіндік позициясы бар. Сондықтан да біз мысалы Инияздың өзінің Абылай хан атындағы халықаралық біз осындай академиялық бәсекелестікте ары қарай білім беру бағдарламаларына барынша потенциалды күшейту, оның ішкі мазмұнын күшейтуге күш саламыз. Қос дипломдық бағдарламалар биыл алғаш рет бізде екі бағдарлама қосылды. Біз алғашқы 14 наборды қабылдадық. Бұның біріншісі Big Data және журналистика деп аталса, екінші ғылыми журналистика және коммуникация деп аталады. Біз 14 магистранты қазір қос дипломдық бағдарламаны орындап, бірінші семестрі іске асуда. Бұл QS рейтингтерінде де біздің бағдарламалардың позициясын Қазақстан емес, халықаралық университеттердің 500-дің ішінде де біздің осы топтарға жақындауымызға, белгілі бір позициямыздың артуына үлкен күш береді. Мен кафедра филиалдарын атап өттім, және бұл процесс бізде тоқтамайды, ол жалғасын табады. Бізде Алматы арнасымен үлкен қазір өзіміздің меморандумымыз жүзеге асуда, қол қойылды. Енді біз осы Алматы арнасында да филиалымызбен жұмыс істеуге дайындау процесіндеміз. Зертханалық база өте қажет. Біз пандемия жағдайында студенттерге қандай кітаптар береміз, диплом жұмысын қалай орындайды деген мәселелерге тап келдік. Бізде қазір электронды кітапхана, Фараби кітапханасы цифрлық кітаптар базасын ұлғайтты жаз ай бойы. Біз өте көптеген кітаптарды, өзіміздің отандық ұстаздардың, ғалымдардың кітаптарын бәрін цифрлық форматқа айналдырып, диплом жұмысын орындап жатқан студенттерге біз ұйымдастыра алдық. Студенттеріне, магистранттардың электронды кітап қорына қолжетімді болуы бұл қазіргі уақытта өте қажет. Өйткені тек интернет емес, кітап қорына да студенттің қолжетімді болуы керек. Зертханалық база, бізде базалар жыл сайын жаңаланады. Бізде цифрлық форматтағы телерадио комплексі және де интернет радиосы Әл-Фараби. Одан бөлек біз өте жақсы білеміз, егеменнің 100 жылдығында бізде зертханамыз ашылды. Қазақстан ұлттық арнасының 60 жылдығында да бізде сондай зертхана жұмыс істеп жатыр. Қазақ газеттерімен бірлескен жаңа медиа Кенжарин атындағы зертхана, бұлар толықтай жабдықталған. Барлық электронды газет және журнал бүкіл медианың подпискаларына жазылған. Сондықтан да бұл жерде біз студенттердің академиялық жазу, журналистикадағы жазу өнері деген жаңа екі пән қосылды. Жаңаға практик маманның айтқаны дұрыс. Біз жазуды, біз топ университеттердің 47 бағдарламасын қарап шықтық. Оның ішінде жаңа жазу дағдысы деген пәндер бар. Біз бұны 2-3 курстың программасына енгіздік. Негізгі оқу жоспарына. Сондықтан бұл докторантураға дейін жалғасады. Докторантурада бұны біз академиялық жазба деп атадық. Келесі жаңағыдай біздің айтатымыз аккредитация. Бізде регламент 5 минут еді, Гүлмира ханым. Аккредитацияны айтсам болды. Ұлттық және халықаралық компаниялардың рейтингтері бізде әр кафедра өзінің бағдарламаларымен қатысады. Бұл рейтингте біз үшін өте маңызды. Сондықтан да әрбір білім беру бағдарламасы өзін лайықты танытқаны өте орынды. Біз әзірге 1-2
ұлттық екі рейтингте өзіміздің позициямызды сақтап отырмыз. Және Қазақстанда алғаш болып FIBA аккредитациялық компаниясынан 7 жылға сертификат алдық. Бұл Европаның 3 мемлекеті мақұлдаған үлкен аккредитациялық компания. Көп рахмет. Жақсы. Жақсы, сізге де рахмет, Гүлмира ханым. Я думаю, что обязательно, конечно, мы еще потом в формате вопрос-ответ все-таки вернемся к вопросу и о качестве профессорско-преподавательского состава, о том, насколько важна сегодня вот интеграция, может быть, и с какими-то международными организациями, и как это отражается в первую очередь на практической журналистике. Мы к этому тоже сегодня обязательно, думаю, вернемся. Рахмет сізге, Гүлмира ханым, я хотел бы еще рассказать вот о чем. Международный центр журналистики Медианет в 2018 году провел независимое исследование академических программ «Журналистское образование в Казахстане». Вот данное исследование было посвящено вопросам академического журналистского образования в Казахстане, в том числе несоответствию учебных планов запросам современного медиарынка. На нашей встрече присутствует как раз руководитель Международного центра журналистики Медианет Адиль Джалилов. Адиль, добрый день. Скажите, пожалуйста, вот по результатам данного исследования были даны какие-то рекомендации, предложения по улучшению учебных планов вузов? Удалось вообще в целом как-то повлиять на эту ситуацию, потому что говорим об этом много, а вот практических решений по этому поводу, к сожалению, не так уж. Адиль. Да, добрый день, меня слышно, да? Да, слышно. Что меня слышно, это самая популярная фраза сейчас в постпандемийный период. Да, у нас было много рекомендаций, к сожалению, не все эти рекомендации понравились представителям академической среды. Я хотел бы сразу сказать, что мне кажется, что для начала нужно понять, образно говоря, что мы... Косметический ремонт, капитальный ремонт или просто, ну, скажем, новый шкаф в комнату занести в виде практиков, да, и считать, что все сделано. Я бы хотел сказать, что мы инициировали исследование медийного образования в Казахстане только из желания помочь этому самому медийному образованию. Но понятное дело, что оно вызвало самую разную реакцию, хотя мы сделали следующее. Мы опросили студентов, учащихся этих вузов, опросили редакторов и провели фокус-группу, попросили также экспертов, редакторов, практиков оценить программы 8 казахстанских вузов, а также для сравнения 4 зарубежных вузов и сравнить их с казахстанскими. Среди зарубежных были Колумбийская школа журналистики, Могилянская школа журналистики, Академия журналистики Киевская, а также Лондонская и МГУ. Но среди казахстанских вузов было 8 программ, которые мы оценивали. Плюс мы оценивали мнение студентов, которые учатся по специальности журналистика. И надо признать, от половины примерно до 2/3 опрошенных у всех практически скептическое мнение о журфаках. Я говорю журфаки, хотя понимаю, что статус журфака, насколько я знаю, только КАЗНУ имеет, остальные все кафедры и отделения, но тем не менее я буду так обобщать словом журфаки. Скептическое мнение было у всех студентов, очень много нареканий, у редакторов тоже по качеству выпускников, практически 85% опрошенных редакторов, их было 35, по-моему, редакторов СМИ, они сказали, что выпускники журфаков совершенно не владеют достаточными навыками для обучения. Цифры я не буду прям подробно выкладывать, я могу дать ссылку на исследование, оно в открытом доступе, там очень простым языком, очень легко читается, очень все структурировано и инфографикой. Некоторые цифры я еще приведу, но мы в основном оценивали программу и методику, кадры, организационную, скажем так, структуру и перспективу взаимодействия с рынком. Так вот, ну, самой большой критике подверглись кадры, и студенты, и редакторы отзывались очень скептически о преподавателях журфаков,
считают, что преподаватели, вменяем в основном отсутствие практического опыта или анахроничность методики, программы, контента и так далее. Кроме того, оценивая программы вузов, они указывали на некоторое часто несоответствие, даже логическое, или анахроничность, например, присутствие в программе большого блока, например, по печатным СМИ, хотя понятно, что сейчас печатные СМИ постепенно отходят. Очень много было жестких претензий. Если честно говоря, часть исследования это переведено на цензурный язык, как говорится. Да? То есть редакторы очень много ругались, очень много высказывали претензий. Я, честно говоря, я не совсем разделяю эти мнения, потому что с точки зрения редакторов, выпускники журфаков должны быть чем-то вроде суперменов, которые владеют языками, очень гении, которые там владеют технологиями и так далее. Понятно, что мало кто из редакторов владеет технологиями на самом деле. Например, я сейчас большим трудом изучаю языки программирования и искусственного интеллекта, это мне очень больших трудов стоит, но тем не менее, мне кажется, что это нужно, да, и я реформирую себя, и журфакам, мне кажется, тоже нужно реформировать себя. И не нужно обижаться на критику, мне кажется, критика – это очень хорошая вещь. Другое дело, что очень критичный вопрос – это кадры. То есть старые кадры журфаков вряд ли уступят место молодым или поделятся частью там, окладов своих и так далее. Но одним из, мне кажется, хороших предложений было разделить, по примеру западных вузов, академическую и тренинговую программу на академическую и тренинговую, и в тренинговую привлекать практиков. Мне кажется, таким образом можно было бы обеспечить и гонорарный фонд для преподавателей, снизить там требования по отчетности и так далее, и оставить часть академической среды как важный, в общем-то. В целом, я думаю, что журфаки, если честно, в целом отражают нашу страну, состояние в нашей стране, состояние отрасли во многом. У нас же много чего не работает, или плохо работает, или там отстает немного. Я думаю, действительно, у нас есть к чему стремиться. Но для начала действительно нужно понять, что мы хотим. Косметический ремонт, но его вроде делали, да, программу переназывали и так далее. Но если эту программу с новыми модными названиями преподают те же кадры, я не знаю, есть ли в этом смысл, да? Если предоставить часы преподавать практикам, другой вопрос, найдется ли у практиков время готовиться и преподавать, и на какие деньги они согласны будут. По опыту моей школы журналистики, которую мы открыли, мы приглашаем только практиков. То есть ко мне поступали резюме преподавателей журфаков, я отказывал, извинялся, но отказывал. Я принципиально приглашаю только практиков в нашу школу. Мы открыли также фактчек онлайн-академию. И у нас, в принципе, нет недостатка в студентах. Мы даже отказываем. У нас там, я не знаю, на 250 желающих там 25 мест, условно говоря. Да? И поэтому, мне кажется, нам всем есть чему поучиться и есть к чему стремиться. Но журфакам, мне кажется, самое главное политическую какую-то повестку, волю выработать, стремление к самореформированию, не обижаться на критику. Спасибо, я буду рад ответить на вопросы, какие-то привести примеры более подробные, если понадобится. Спасибо, Адиль. Я думаю, да, что, конечно, вопросы к вам появятся у наших сегодняшних участников. Это уже будет ближе к концу конференции. Вот о чем вы говорили, как раз-таки, и актуализация учебных планов университетов, это, конечно, хорошо, но решение одного вопроса рождает другой. Кто будет преподавать такие предметы, как раз-таки, как дата-журналистика, компьютерный дизайн, инфографика, медиаэкономика, критическое мышление и другое. Важно, чтобы и преподавательский состав соответствовал, а не так, как вы до этого говорили, что лишь новые названия, а преподаватели все остаются такими же. Да. Сейчас высказываются мнение, что преподавательский состав вузов зачастую состоит из теоретиков, преподавателей, никогда не работавших в медиа или работавших давно и не знакомых с современными тенденциями. Необходимо приглашать в вузы как раз-таки журналистов-практиков. В этом отношении радует то, что вузы
может быть, не все, но тем не менее все стараются, стали более как-то открыты современным требованиям, и преподавательский состав все же преображается. Этот процесс происходит, может быть, не так быстро, но уже есть результаты. Именно сейчас мне хотелось бы послушать опыт Международного университета информационных технологий и узнать, как они решают вопрос качества своего преподавательского состава. Слово хотим предоставить заведующей кафедрой медиакоммуникации и истории Казахстана МОИТ Айгуль Ниязгулова. Айгуль, как слышно? Добрый день. Спасибо, я вас хорошо слышу. Меня слышно, да? Да, все прекрасно слышно, слушаем вас. Ага. Я внимательно слушала наших спикеров, всех. Спасибо за ваши замечания, критику. Действительно, мы критику воспринимаем как следующий шаг для нашей дальнейшей работы. И, конечно же, мы, все преподаватели, здесь я вижу, собрались заведующие кафедрами журналистики и средств массовой информации. Мы, конечно, делаем все, чтобы дать качественные знания. Я думаю, что вот мы, Международный IT-университет, который был создан совсем недавно, мы 10 лет как созданы, журналистика у нас тоже в этом году уже 10 лет будет. Я думаю, что мы создали неплохую модель журналистики и при этом привлекли довольно-таки качественный состав преподавательского состава. Вот я здесь, вам видно, да, мои слайды? В основном мы специализируемся все-таки на цифровой журналистике, на визуализации данных, так как у нас IT-университет. Вот сейчас Асл Мурза и вот Адиль Джалилов говорили о том, что не хватает в средствах массовой информации специалистов. Вот Асл Мурза говорил о том, что не хватает узких специалистов, которые знают вопросы экономики, там, политики и так далее. Адиль Джалилов говорил о том, что не хватает преподавателей, не преподавателей, с выпускников, которые хорошо владеют цифровыми технологиями. Да? Сейчас действительно такой век, когда любое средство массовой информации работает на аудиторию, на то, чтобы увеличить количество читателей, там, зрителей, просмотров. Поэтому я думаю, что работа с большими данными и вообще с цифровыми технологиями, это вот вы приводили сейчас примеры других вузов, зарубежных вузов. И мы тоже проводим постоянную аналитику, и цифровые технологии, они сейчас необходимы, я думаю, каждому журналисту. Поэтому, если говорить о том, что какие сейчас специалисты нужны, я думаю, что, ну, если я не скажу, что у нас модель, да, но я думаю, что мы приблизились все-таки к тому, чтобы выпускать таких выпускников, которые не требуют практически переобучения. Во-первых, самое главное, нужно весь преподавательский состав на любом факультете журналистики набирать тех, которые прошли школу журналистики, то есть с производства. То есть нельзя брать людей, которые не поработали хотя бы 2-3 года в средствах массовой информации. Это первое. Второе, дуальное образование, об этом уже 100 лет говорят. Я думаю, что, наверное, здесь будет уместна помощь как раз-таки вот вашего фонда. Я вот не знала об этом фонде. Извините. Я думаю, что здесь нужно, чтобы все-таки объединились Министерство информации, может быть, Министерство образования, и только тогда мы сможем вот какие-то... Извините, пожалуйста, я доклад делаю сейчас. Значит, специфика нашего факультета такова, что, я уже сказала, мы в основном цифровая журналистика, поэтому у нас очень много дисциплин преподаются IT-специалистами, которые вот в нашем университете, это вот такие дисциплины, как по дате журналистики, вы сейчас говорили, что мониторинг сейчас, работа с большими данными и с компьютерными программами, которые делают этот анализ, очень нужны. То же самое... Вот то, что говорил Асл Мурза о том, что необходимы узкие специалисты. Я думаю, что уже на 3-м курсе нужно действительно давать дисциплины узкой специализации по выбору. Например, освещение экономической темы, освещение экологической темы, там международные отношения, там политика и так далее. И там действительно должны преподавать все-таки предметники. Вот у нас тоже, я хочу поделиться опытом, в основном, например, освещение экономической темы преподают
преподаватели-экономисты вот с кафедры экономики, и плюс еще представители средств массовой информации. Вот у нас, например, эту тему вела Айнур Каргалинова, вам всем известная, которая возглавляет ЛС, издание ЛС, которое в основном на экономической теме специализируется. Да? То же самое все остальные предметы. Вот если говорить о том, чтобы о конкретных рекомендациях, я думаю, что вот необходимо вот эти вот 3 составляющие, чтобы они присутствовали в каждом вузе. Но если вот говорить о нашем вузе, да, вы просите поделиться опытом, у нас ведут, это я говорю те, которые сейчас ведут. Вот Нуржан Мухамеджанова, всем вам известная, ведет дисциплины, которые вот именно специализируется больше она. Это телепродюсерство, медиа-менеджмент. И при том занятия проходят на телеканале Алматы на производстве. Всем вам известен, может быть, Кипрос Маржейко. Это действительно живая легенда советского, наверное, российского телевидения и вообще журналистики. Мы приглашаем его не как профессора, а вот человека, который имеет огромный опыт работы в журналистике, который вел интервью с 4 генсеками НАТО, там, работал в Брюсселе, открыл корпункт в Брюсселе, работал в Алжире и так далее. То есть ему чем поделиться с журналистами. У нас вот работает Беркеев Даурен, и при том они вот находят время, первые руководители вроде бы, казалось бы, но тем не менее они находят время прийти и поделиться опытом со студентами. Я думаю, что нам нужно... вот, может быть, Дамутукор как раз-таки возглавит вот это вот как раз направление, чтобы каким-то образом стимулировать работу, сотрудничество штатных журналистов на факультетах журналистики, потому что не все идут в вузы, потому что у многих времени нету и так далее, у кого-то достаточного опыта нету. Я думаю, что если будет вот такая вот какая-то, вот, я не знаю, стимулирование со стороны Министерства информации, может быть. И вот этот механизм, если честно, вот до сих пор непонятен нам. Все пытаются, постоянно нас собирают, все время говорят о журналистском образовании, что его надо повысить, что надо практиков и так далее, но не всегда, не все идут навстречу и сотрудничество с факультетами журналистики. Но если говорить все-таки вот о нашем факультете журналистики, вы знаете, все-таки штатный ППС, вот мы сделали очень тщательный отбор в ППС, у нас нет ни одного человека, который не работал в средствах массовой информации. То есть они все прошли СМИ, то есть несколько лет отработали. Может быть, вы здесь скажете, вот они люди, которые там уже старые, там это у них уже представления старые и так далее. Но тем не менее, фундаментальные знания, они остаются фундаментальными знаниями. Человек должен, самое главное, уметь грамотно преподносить свою мысль там, в разных видах, там, телевидения, там, радио, печатное и так далее. И эти знания дают наши преподаватели, которые прошли эту школу журналистику. Я думаю, что на всех факультетах журналистики нужно, вот, думаю, всем делать такой отбор, чтобы обязательно брать специалистов, которые проработали в средствах массовой информации. И поэтому я вот предлагаю основные слагаемые успеха, думаю, это штатный ППС, который с опытом работы на производстве. Обязательно вот такое дуальное образование, хотя бы часть занятий надо все-таки на производстве проводить, договариваться с руководителями средств массовой информации. Ну, конечно же, лаборатории тоже играют не меньшую роль. У нас очень хорошие лаборатории, где студенты сами выпускают свое телевидение, у нас есть телевидение, свое радио есть, своя газета, свой журнал. При этом это делают сами студенты, без, ну, под руководством, конечно. Спасибо, Айгуль Ханым. Да, к сожалению, вот у нас по-настоящему регламент, да, у нас 5 минут, если в заключении, да, мы услышали. Да, заключение, давайте тогда заключение. Я думаю, что, значит, что нужно. Ну, давайте уже конкретные, да, предложения. Да, это, значит, преподаватели-производственники, которые проводят занятия на базе медиа, плюс опытный штатный преподавательский состав тоже с медиа, да, с опытом работы минимум 2-3 года. Плюс практическая составляющая нужно, конечно же, чтобы в лабораториях работали, ну, чтобы переподготовки не требовали выпускники.
уже. Ну и, конечно, вот как сказал Асыл Мурза, это подготовка узкоспециализированных специалистов с привлечением действительно вот экономистов, политиков на старших курсах. Я думаю, тогда уже будет действительно меньше нареканий в адрес факультетов журналистики, будет стопроцентная трудоустроенность и не будет требовать переподготовки. Ну вот я считаю лично, что наши выпускники сейчас не требуют переподготовки. Вот я думаю, Спасибо. что если мы возьмем такую модель, то это будет неплохо. Спасибо, Айгуль Ханым. Да, хочется на самом деле в это верить. И видим, да, что вот трансформация, да, происходит, ну вот даже брать некоторые вузы, да, но процесс этот на самом деле не быстрый, мы все это понимаем, что в этот момент медиарынку, я не знаю, в качестве альтернативы или же нет, или же, может быть, просто, так скажем, на подмогу, да, готовы прийти какие-то образовательные курсы, и они качественное дополнение к академическому знанию. Вот сейчас бы хотелось предоставить слово представителю вот дополнительного как раз-таки образования в сфере медиа, региональному консультанту по медиаграмотности, тренеру Интерньюз Гульнар Асанбаевой. А вот, Гульнар, вы, добрый день, вы очень часто поднимаете вопрос качества образования журналистов. В одном из своих выступлений вы говорили об идее, как безболезненно инкорпорировать получение студентами знаний вне стен университета в учебные планы. Вот расскажите, пожалуйста, подробнее об этом, что получилось. Спасибо. Мою презентацию видно, да? Я не слышу видно. вас. Все, отлично. Спасибо за приглашение. Позвольте мне говорить на фактах. Меня интересуют следующие вопросы, и мои выводы и рекомендации будут касаться вот этих 6 пунктов, которые вы видите на слайде. Ну, позвольте... Сори. Говорить на фактах. Мы проводим исследования каждый год в Интерньюз, и вот в исследованиях 2020 года сами журналисты, менеджеры сказали, что очень важно обучать факт-чекингу, ну, вы видите, расследовательская, биг-дата, визуализация, сторителлинг и аналитическая журналистика. И особенно актуально вопросы непрофессионализма встают для телевизионных журналистов. Вот Алексей Рыблов пишет, как вы видите. Значит, что же студенты изучают в реальности? Я специально оставляю все, как было написано. Значит, даже, вот, видите, гендерная политика, ономастика, страноведение, стилистика и прочее, и прочее. Вот, иностранные, то есть даже формулировки названий, топиков занятий, они уже отстали. Насколько адаптированы новые учебники, вот в переводе которых, в частности, принимала я для ЮНЕСКО модели учебной программы, это очень большой вопрос. Я посмотрела, сколько раз он был скачан, минимальное. Какой журналистике мы обучаем? Посмотрите, мы готовим пропагандистов или журналистов. Очень большая проблема. Здесь нужно точки расставить над «и». И, пожалуйста, виды профессиональной деятельности, советно-экспертная. Что это, я не знаю. Ну, мы сегодня очень много раз говорили о том, чтобы менять как бы учебные программы, но главная проблема, на мой взгляд, как человека, который 17 лет работает в КИМЭП, кроме Интерньюз, это обучение преподавателей. Что нового внес Интерньюз? Это эдитум, обучение преподавателей. Вот. Но я вижу, что среди присутствующих очень много преподавателей и заведующих кафедрами журналистики, которые прошли медиашколу Кабар. И я могу с уверенностью сказать, что для преподавателей это революция, потому что именно эта школа дает абсолютно новые подходы к образованию в дистанционном формате, и не только. Вот вы видите, и еще один большой плюс, все уроки открыты, то есть это неформальное образование, но весьма востребованное сегодня. И вторая проблема – это абсолютно непрозрачность сайтов, факультетов и кафедр журналистики. Вы знаете, что в любом зарубежном университете вы можете, каждый человек может пройти, посмотреть, чем занимается, какие предметы изучает. Вот я специально, чтобы не обижать никого, убрала ссылку, но вы видите, вот как мы проводим дистанционное образование. Значит, когда вы пытаетесь пройти подробнее, неизменно возникает 404. Вот вам и уровень образования, и как бы последствия непрозрачности.
Вот те курсы, о которых вы говорили, сейчас стало модным засчитывать курсы, пройденные студентами на Coursera, в качестве каких-то кредитов. На самом деле это, скажу, не бесспорно. Большой медиа-менеджер Робер Пикар, наверное, многие из вас знают, проанализировал 450 курсов по журналистике, пришел к выводу, что это в основном бизнес, потому что на самом деле, вот видите, в середине начинают многие, выходит ничтожно малое количество людей. Поэтому к этому вопросу, это сейчас такое модное направление, к нему надо относиться весьма и весьма серьезно. Значит, моя серьезная проблема, которая волнует все общество и которая должна обновить содержание журналистского образования, это медиаграмотность. Министерство информации недавно выступило с предложением ввести его на факультетах журналистики. Я просто хочу вас познакомить с данными исследований, которые провел интерньюз. Вот, умение верифицировать и критически оценивать у нас оценивается в 3,1, тогда как норма 7. Отсюда можно и представить, насколько мы все нуждаемся именно в введении предмета по медиаграмотности. Ну, какие перспективы, я думаю? Вот мне очень понравилось, что Адиль сказал о программировании, потому что на самом деле сегодня вопрос не только у нас, а везде стоит, что на факультетах журналистики должны быть не просто там, как это называется, информационные технологии, да, или, я не знаю, какой-то общий предмет, а именно основы программирования, потому что это очень важно. Второе направление, вот в связи с теориями заговора, должны быть предметы по популяризации науки и образования, по методам исследования, research is methods я написала, потому что я абсолютно уверена, что именно журфаки, именно их выпускники в первую очередь могут помочь взрослым, то есть это такая социальная значимость введения медиаграмотности. Меня очень радует, что сегодня в 3 университетах, по крайней мере, в Казахстане на уровне магистратуры уже есть предметы по медиаграмотности. И в то же время, вот то, о чем мы с вами говорили 2 года назад, в 2018 году, значит, набор в магистратуру людей с другой специальностью, не из журналистики, я думаю, что все это продолжает оставаться актуальным. И сегодня многие говорили о кросс-дисциплинарном обучении, когда там многие, по-моему, это было во вступительном слове, когда несколько университетов могут объединяться. По-моему, очень перспективное направление. Ну и вот, почему нам нужна медиаграмотность? Здесь все так написано, для того, чтобы все-таки быть свободными, независимыми и самостоятельными, и не путать журналистику с пропагандой. Что мы делаем? Мы выпускаем учебники. Вот, хочу сообщить, что по нашему гранту, спасибо Медианет, подготовлен учебник по медиаграмотности для старшеклассников, и скоро он увидит свет. Но у нас вышло в этом году первое оригинальное учебное пособие на казахском языке, подготовленное заведующей кафедрой журналистики Северо-Казахстанского университета. Вот скоро мы его, оно уже будет к 30 ноября, будет даже послано в региональные университеты, значит, и мы его выставим в электронном виде на своем сайте «Новый репортер». Мы работаем с педагогами, и вот недавно только мы работали с преподавателями 4 вузов Южного региона, именно по медиаграмотности, и мы открыли для себя очень много интересного, над чем стоит работать. Спасибо за внимание. Значит, если есть ко мне вопросы, я готова на них ответить. Мен бір ескертіп айтсам бола ма? Гүлнара ханым, көп рахмет. Өте танымдық презентация, бірақ мен сізге айтқым келеді, 2020 жылы жазда Ғылым және білім министрлігі барлық білім беру бағдарламаларына магистратураға қабылдау үшін бүкіл шектік нормаларды жойды. Бізге экологиядан да, биологиядан да, басқа да мамандықтардан қазір журналистикаға қабылданды. Математика бағдарламасынан да. Сол үшін бұл соңғы жаңалық, мен сізге айтқым келгені. Және Әділ мырза, сіз 2018 жылғы зерттеулерді айттыңыз күздегі. Ал 2019 жылы бізде жаңадан білім беру бағдарламалары қабылданып, қазір 2020 жылға өттік, 1 жылдан асты. Мүмкін сіздер жаңалауларыңызды тағы да
тағы да бір жаңа осы тенденцияның барысында жаңалап өткізу керексіз шығарсыздар. Сіздердің ескертулеріңіз үшін маңызды. Біз барынша осындай тәуелсіз халықаралық ұйымдардың ескертулерін міндетті түрде талқылаймыз, оларды еске аламыз. Кадр мәселесі бойынша да дұрыс дүниелер айттыңыздар. Сондықтан да біз кафедраның контингентін жылда сапалы 2 не 3 шетелде білім алған түлектермен жаңартуға барынша күш саламыз дегенмен де Гүлмира ханым, мынау соңғы ережелермен де таныс болғандарыңызды сұраймын. Гүлмира ханым, рахмет сіздің ескертуіңізге. Рахмет. Барлығында ескереміз. Енді әріптестер, бүгінгі кездесуіміздің баяндамалар бөлігінде соңғы біздің сарапшымыз Сүлеймен Демирел атындағы университеттің тәжірибесімен аяқтасақ деп отырмыз. Бұл университеттің атынан бізде Мадияр Сауытбаев өзінің тәжірибесімен, жалпы университеттің тәжірибесімен бөліспек. Жаңа жоғарыда айтып кеткенде, Гүлнар ханым мен Әділ мырзаның айтқанындай сараптамалық баяндамаларына сүйенетін болсақ, жалпы жоғары оқу орындарында оқу орталықтарымен бақпен ынтымақтастықта болу керек деп айтылады. Міне осы ретте бізде Сүлеймен Демирел университетінің практикасын айтуға болады. Олар осы интерньюстың тренерлары мен оқытушылармен бірлесіп жұмыс жасайды, және де болашақ бағдарламасымен де сол бағдарламаның түлектерімен де бірлесіп жұмыс жасап жатыр. Мадияр мырза, жалпы сіздің университетте оқу орталықтарының тренер оқытушылары мен осындай ынтымақтастық, бұл ынтымақтастықтың басталуы ма жалпы? Сөз кезегін сізге берсек. Мадияр мырза. Рахмет, қалайсыздар, жағдайларыңыз жақсы ма? Барлықтарына алғыс айтам, құрметті қатысушылар. Мына жерде өздеріңіз көріп отқандай, арамызда интерньюз, сонымен қатар медианеттің өкілдері отыр. Олармен біздің қарым-қатынас осы жұмыс жасау барысында, мамандарды дайындау барысында бізге көрсеткен қолдаулары және бірге ынтымақтастық жұмыс жасаған үшін бізге оқу ұйымның атынан және өзім атынан алғысымды білдіремін. Сондай-ақ жаңа бізге дейін, маған дейін және бұған да бұрыннан бері, осы 2017-18-ден бері көптеген мамандар журналистика мамандығын дайындауда практик мамандардың өте маңызды екенін алға тартып келеді. Ол рас, шынымен де журналистика практикалық мамандық болса да, оның стержені естен шығармауымыз керек, теориялар екенін ешқашан ұмытпауымыз керек. Теория деп отқанымыз ол журналистикадағы жанрлар немесе репортаж қалай түсіруге анау емес. Бізде бұл жерде өте маңызды теориялар бар. Неге? Өйткені біз қоғамды танымаса, адамда демократиялық құндылықтарды білмеген болса, немесе журналистика этиканы білмейтін болса, ол журналист емес, жаңа Гүлнар апайымыз айтқандай, ол пропагандист болып шығады. Былайша айтқанда, бүгінгі теория журналистің бойындағы өте маңызды стержен. Яғни, ненің пропаганда екенін, ненің фейк-ньюс екенін ажырата алатын өте маңызды сала, ол теория, құрметті студенттер. Құрметті әріптестер. Бізде бұл жерде қандай теория массовой коммуникация өте маңызды, критическое мышление, critical thinking деп отыр, сыни ойлау, теория познания мира, мысалы, знающий ценность демократического общества, демократиялық құндылықтарды, сөз бостандығын, этиканы білмеген журналистер, немесе соны білмей шыққан түлектер, ол жақсы пропагандист болып шығады, бірақ журналист бола алмайды, құрметті әріптестер. Бүгінгі таңда біз қандай мамандарды дайындаймыз, құрметті әріптестер? Бізде ең Қазақстанда алғашқылардың бірі болып, осы жазу өнері дегенді біз ендірдік, тоже Стэнфорд университетінен алдық, Колумбийский университеттен алдық. Аудиожурнализм дедік, бүгінгі подкасттар, мысалы, бүгінгі таңда сіз түлектің бойына тек қана радиоға бар деп айта алмайсыз. Ол бүгінгі таңда өз үйінде отырып, осылай вещание жасай алу керек. Яғни радио вещание болсын, видео вещание болсын. Сонымен қатар интернет, мультимедиалық журнализм және визуал журнализм деген осы біз 4 бағыт бойынша 4 балансты қағидасын ұстауға тырысамыз. Яғни бір студенттің бойынан осы 4-еуі де көріну керек. Біздің ұғымымыз бойынша, біздің руп бойынша дейді, жаңағы жұмыс документация бойынша осылай 4 бағытты біз негізгі ешқайсының алдына, ешқайсының артқа жібермей 4 бағытты теңдей ұстауға тырысамыз. Енді кадрға келетін болсақ, құрметті әріптестер,
теория жаңа вес практика деп қойдым. Теория маңызды, мына жерде көріп отырсыздар. Ақпен белгіленгенді біздің осы теория саласында оқып келген қазақстандық немесе шетелдік теоретик мамандар деп қабылдасаңыздар болады. Теориясы бар практик мамандарға біз өте қатты маңыз бөлеміз, құрметті әріптестер. Біз қатарымызға оқытуға алған кезде кез келген бақ өкілдерін, кез келген немесе журналистерді қабылдай алмаймыз. Себебі біздің практикада көрсетті, олар 1-2 аптадан кейін аудиторияға кірген кезде ештеңе айта алмайды ары қарай. Бір нәрсені қайталай береді. Қалай репортаж түсіру керек, қалай не істей беру керек, солай қайталай береді. Сондықтан біз, құрметті әріптестер, теорияны 50% міндетті түрде беруіміз керек, және теорияның кейбір кейбір салалық пәндерді де практикада жұмыс жасап келген болашақпен, әсіресе астын сызып айтамын, құрметті әріптестер, болашақпен шетелде оқып келген мамандарды тартамыз. Оның ішінде сіз Асхат Еркінбайды алсаңыз болады, оның ішінде сіз Есенгүл Кәпқызын алсаңыз болады, қазір шетелде оқып отыр болашақпен біздің университеттің атынан. Оның ішінде сіз Елнұр Алимованы алсаңыз болады, барлығы, немесе өзіміздің түлектер болды. 2 түлегіміз, біреуі Колумбийский мектепте оқып келді, екіншісі Циракус журналистика мектебін оқып келді. Осылардың барлығы бізде бітірді, кішкене жұмыс жасады, сосын шетелге барып оқып келді. Болашақпен оқып келді. Бізде регионда орналасуымызға байланысты және Алматыға жақын орналасуымызға байланысты университетте болашақ бітіріп келгендер үшін өте ұтымды бір не бар. Олар 5 жылдық отработка емес, 2 жылдық отработкамен жұмыс жасайды, және біз оларды үнемі осылай айналдырып отырамыз. Сонымен қатар өте маңызды практика саласындағы жұмыс жасайтын біздің 4 маңызды бағыттарымыз бар, құрметті әріптестер. Біріншісі advisory board дейміз. Біз кез келген программаны жыл сайын advisory board арқылы ақылдасамыз. Қандай пән ұсынасыздар? Advisory board ол практик мамандар. Ол жерде көптеген осы жерде әріптестер болса, егер біз оларға шықтық, программаны жібереміз, және ол программаны қарай өздері кейбір пәндерді ұсынады. Біз соны анализировать етеміз, расында ол подходит, бізге келе ма, келмей ма, сабақ бере алатын адам бар ма, жоқ па. Егер бере алатын адам болса, біз ол пәнді ендіреміз келесі жылға. Ол advisory board өте маңызды, құрметті әріптестер. Біз жылына ең құрғанда бір рет осы advisory boardқа біздің программаларды жіберіп отырамыз, және онлайн Sheets'та, Google Sheets'та программаларды құрастыруда солардың көмегіне жүгінеміз. Ең мысалға жаңа сіздер атап өткен осы жерде көптеген журналистер біздің немізде бар. Сосын бізде бета-карьер деген бағдарлама бар, құрметті әріптестер. Бета-карьер деп отқанымыз 3-ші курстың студенті бір семестрін өзі тапқан жаңағы неде 3-ші курста бір семестрін бақ өкілдеріне мысалға 3 жақты келісім шарт орнатады. Бір жақ университет, екінші жақ студент, үшінші жақ жұмыс беруші орын. Ол жерде тегін жұмыс жасата ма, немесе ақша беріп жұмыс жасата ма, бізге қатты маңызды емес. Бізге маңызды болған сол семестрде алатын навыктарды сол жерде үйрену. Ол жерде фейл қою мүмкін, бүкіл сабақтан құлатып жіберу мүмкін, немесе оны жақсылап үйрету мүмкін. Біз осы бір семестр бойы ол студентті сол жаққа жібергеннен кейін бері қарап келеміз. Сосын практика орындары өте маңызды. Біз үшін практика кетіп бара жатқанда біз нетворкинг қазір құрастырып жатырмыз. Қай жерге барғанда кім бізді қарсы алады және олар не үйрете алады. Өте маңызды. Біз естеріңізде болса, бізде дуалды білім беру жүйесін осы Алматыда бір каналмен бастаған болатынбыз. Бірақ өкінішке орай практик мамандардың құлағына алтын сырға, ол жерге біздің студенттер барған кезде олар келдім деп қоя сал, үйте сал, бүйте сал деп студенттерді ол жерде келмей қойыңдар, осындай жүрдім барды қарау салдарынан біздің студенттерден келіп түскен шағымдардың нәтижесінде оны біз тоқтаттық. Яғни былайша қарап жатқан кезде практика саласында да бізде өте көп проблема бар. Мысалы көп айтамайтады, практикаға мән беру керек деп теоретиктердің көп, жаңағы мамандардың көбісі. Мен айтам, Қазақстанда жалпы зерттеуге егер шынымен де батыстық стандартпен келетін болса, Қазақстанда журналистика жоқ практика саласында. Кейбір ғана сайттар бар, кейбір ғана жаңағы ақпарат бағдарламалар бар, бірақ көбісі пропаганда бізде өкінішке орай. Соның ішінде осы жерде отырған көптеген әріптестеріміз де сол
нәрсемен айналысып жүрген өкінішке орай айтып өткеніміз артық болмас деп айтамын. Сосын бізде мынау сарымен белгіленгендер, құрметті әріптестер, өте маңызды деген сөзді көрсетіп тұр. Ұйымдармен ынтымақтастық. Бұған дейін жаңа айттым, медианетпен, журналистер дайындау орталығымен, сонымен қатар интерньюспен бізде өте қатты қарым-қатынас бар. Ол жерде мысалға медианетті алатын болсақ, факт-чек тренингде болсын, болмаса сол жерде жұмыс жасап жатқандарда болсын, мысалы Адил Жалиев мысалы осы жерде отырса растай алатын шығар. Бізде көптеген түлектеріміз немесе студенттеріміз сол жерде қазір практикадан или болмаса жұмыс жасап жатқан ең көп біздің түлектер деп айта аламыз және мақтана аламыз. Сонымен қатар Интерньюс Қазақстанмен біз былтыр университетте үлкен медиа сауаттылық апталығын өткіздік. Бұған дейін де журналистиканың құқықтарын қалай қорғауға байланысты Ольга Диденко деген сол жердегі әріптесіміз бізге келіп, журналистиканың құқығы жөнінде лекциялар, басқа да нәрселерді өткізіп берді. Және біз не үшін деген сұрақ туады, не үшін біз осындай ұйымдарды таңдаймыз? Себебі, құрметті әріптестер, бір аудиторияда біз журналистиканы түсіндіргенде, біздің Қазақстанда өкінішке орай нақты журналистика не екенін көрсете алатын телевидение немесе ақпарат құралдары жоқтың қасы. Көбісі жаңа айтып отырмын, аудармамен айналысады қазақ басылымдары, қазақ сайттары өте аз. Сондықтан біз бұл жерде журналистік кейбір қасиеттерді көрсету, үйрету үшін осы медианет немесе интерньюс сияқты Сорос Қазақстанның кейбір ұйымдастырған тренингтеріне, мастер-класстарына студенттерді әдейі қатыстырып көрсетіп отырамыз. Неге? Өйткені біз үшін журналистиканың журналист болып тәрбиеленгендігі өте маңызды. Жаңағы Гүлнар апайымызда айтқандай, пропагандист емес, журналист, құрметті әріптестер. Сонымен қатар мына жерде тағы да бір нәрсені айтайын. Егер теория басым болып кетсе, біздің енді алдағы уақытта көресіздер, мысалы менің өзім ойым, теория басым болып кетсе, біз студенттерді, мына жерде біз студенттер деп ойлаңыздар, біз практика қарай итереміз. Неге? Өйткені баланс ұсталып тұру керек. Немесе мына жақта теория аз болатын болса, керісінше теорияға қарай итермелейміз, практика кішкене сәл ұзақта қоямыз. Осы мен айтайын деген, құрметті әріптестер, бізде жаңа айттым, болашақтық мен оқыған және практик мамандарды да алған кезде біз былай кез келген практик мамандарды аламаймыз. Себебі біз көрдік, практик мамандардың көп жағдайда аудиторияда 2-3 лекциядан кейін таусылып қалады. Оларға педагогикалық немесе айта алатын теориялық база өте маңызды керек. Бізде журналистиканың дамуы осы теориялық ұстанымдардың жоқ болуынан деп айта аламын. Рахмет. Рахмет сізге, Мадияр мырза. Кешірім сұраймын. Рахмет көп. Құрметті әріптестер, біздің кездесуіміздің бүгінгі негізгі бөлігі аяқталды. Сарапшылардың барлығын тыңдадық, естідік. Баяндамашылар оқу және журналистік кадрларды даярлау процестерінің мәселелері мен шешімдерін баяндау барысында, осы бүгінгі кездесудің барысында көп сұрақтар, мүмкін ұсыныстар туындаған шығар. Осы сұрақтар, жауаптар бөлігіне көшетін болсақ, және де өзіміздің барлығымыздың да уақыттың тығыздығын да ескерейік. Әріптестер, сәлеметсіздер ма? Бибігүл, мен бастасам бола ма екен? Кешірім сұраймын. Өте қуаныштымын бүгін сіздерді көруге. Очень понравилось выступление наших сегодня спикеров. Я Санди Султан. У меня своя телелаборатория, готовлю телеведущих, журналистов, уже более сотни моих студентов работают в эфире региональных и республиканских телеканалов. Что хотела бы сказать? Очень понравилось, конечно, выступление Мадияра, потому что слайды были на русском языке, говорил он очень на красивом, грамотном казахском языке, и было интересно, мне кажется, всем казахоязычным и русскоязычным. Что хотела бы сказать по поводу факультетов журналистики. Дело в том, что 3 года назад, по-моему, 2 года назад предлагала Наталья Коржова, она сейчас ректор финансовой академии, у нее там есть факультет журналистики. И пригласила она меня, почему? Потому что, говорит, ну у тебя результат есть, люди идут, платят тебе хорошие деньги для того, чтобы обучиться у тебя и стать звездами или же харизматичными ораторами. Как показывает практика уже
6 лет вроде хорошо получается, работаем на результат. И она мне предлагала взять факультет журналистики, который находится в финансовой академии, и ею заняться этим факультетом. Но так как у меня, к сожалению, не было времени, я не могла себе этого позволить. Поэтому, если есть у наших уважаемых сегодня участников этой конференции есть возможность, то можно будет и финансовой академии, факультет журналистики, так сказать, вдохнуть новую жизнь и запустить ее. Там не факультет, отделение. Отделение, да? Ну вот он не работает. Насколько я знаю, она сказала, что там никто не преподает и не использует эти ресурсы. Очень жаль, но есть же возможность, надо их использовать. Я согласна с нашими спикерами в том, что теоретики нужны обязательно. Да, Мадияр прав. Возможно, наших знаний, практиков хватает там на 10-20 максимум уроков. Далее уже, да, нужны теоретики. Поэтому я в прошлый раз на конференции тоже сказала, ни в коем случае нельзя от вас отказываться. Нужно работать совместно. Я предлагаю, например, и свои возможности, опыт и знания. Если будут интересны, я с удовольствием буду онлайн вот так проводить свои мастер-классы, обучать наших будущих журналистов, потому что закончила КазГУ имени Аль-Фараби, факультет журналистики, ну и КазГУ имени Академию, юридическую академию имени Шайкенова в Алматы. Поэтому, если будут нужны мои какие-то практические знания... Дело в том, что просто Сергей Викторович Клещенков в свое время, пригласивший меня на телеканал КТК в 2007 году, он сказал, что чему ты научишься там на факультете журналистики, чему тебя научат теоретики, когда ты здесь на практике знаешь уже больше. И так получилось, что да, я больше рассказывала о том, как мы делаем новости. И не все преподаватели любили новости КТК, говорили. Если все скажут, что собака укусила человека, вы обязательно скажете, что человек укусил собаку. Вот, поэтому регламент, кто мне говорит по поводу регламента? У вас вопросы или что у вас? Ислам вроде молчит. Я предложение коллеги, спасибо большое. Давайте сделаем так. Спасибо, Сандугаш, очень приятно было вас выслушать. Давайте перейдем к формату вопрос-ответ буквально на 2-минутном регламенте. И хотелось бы, чтобы вот за эти 2 минуты мы с вами могли какой-то анализ провести и уже озвучить какие-то определенные рекомендации или пожелания к, скажем, государственным органам. Ереке, позвольте. Рұқсат па? Бір ауыз. Хайреке, ассалаумағалейкум, да. Саламатсыздар, әріптестер. Бізмен сабыр сақтап күтіп отырмыз. Бүгінгі форумның жұмысына қатысып отырмыз. Бізде жұмыстар өте көп, соның бәрін жинап қойып қатысып отырмыз. Біріншіден, мына біздің ақпарат және қоғамдық келісім министрлігі кадр дайындау мәселесіне назар аударып жатқаны қуантады. Бұл бұрын соңды болмаған. Осы себепте мына медиа қорды ұйымдастырғаны өте актуальды. Біз оны қолдаймыз. Екіншіден, біз бір конференцияда барлық проблеманы айтып жатырмыз, ол мүмкін емес. Сондықтан біз проблемаларды нақтылап алайық, содан кейін әр конференцияда бір проблеманы талқылайық. Сонда нәтижесі оң болады деп ойлаймын. Содан кейін мына нәрсені ескерсеңіздер, қазір мына білім беру гранттарының оқуға түсіп жатқан студенттерінің 80% мемлекеттік тілді оқитындар. Қазір біздің мынау мемлекеттік тілдегі аудиторияда 80%-ға көтеріліп келе жатыр. Болашақта мемлекеттік тілдегі бұқаралық ақпарат құралдарына деген сұраныс артады. Оны қалай қаламайық. Сондықтан біз мемлекеттік тілдегі аудиторияны да ойлап отырайық. Жаңағыдай мониторинг жүргізген кезде, анкета жүргізген кезде тек орыс тілді, ресми тілдегі аудиторияны ғана емес, мемлекеттік тілде де өткізіп, соның қорытындысын шығаруға тырысайық. Содан кейін енді бізде мынау Евразия ұлттық университеті журналистика және ақпарат саласы бойынша республикалық оқу әдістемелік кеңестің осындағы иесі болып табылады. Бүкіл республикалық оқу әдістемелік кеңестің жұмысын бүгін жүргізіп беріп отырсыздар. Ол үшін сіздерге рахмет айтамыз. Барлық жоғарғы оқу орындарының әріптестері өздерінің
білім бағдарламаларымен таныстырып жатыр. Ол бізге де мына оқу әдістемелік кеңестің де бір жұмысы. Біз сол жағынан пайдаланамыз. Біздің площадкамызда де алаңымызда да сіздермен осындай жиындар өткізуге болады. Ең бастысы біз бір-бірімізді кінәламай, мына жұмыс берушілер, журналистер, практиктер, біздің де сіздерге қоятын талаптарымыз бар. Журналист практиктердің де кемшілігі үлкен. Оны біз айтып отырған жоқпыз. Сондықтан бұл жерде журналистиканың проблемасын бірге, сіздермен бірігіп отырып, талқылап шешуіміз керек. Қазіргі бұқаралық ақпарат құралдарының контентіне де үлкен сұрақтар бар. Қоғамның үлкен кемшілік айтқан пікірлері бар. Бізде мына университеттерде үлкен ұжымдар қалыптасқан. Мысалы, Евразия ұлттық университетінде 20 мың адам оқитын болса, жалпы 24 мың адам. 24 мың адам журналистика, мына практиктердің кемшілігін бізге айтады. Біз сіздер үшін жауап беріп жатырмыз. Сондықтан проблема біреу, сіздер мен біздер бірігіп отырып, қазір бізде мынау бәсекеге қабілетті маман дегенде, бәсекеге қабілетті ақпарат құралы дегенде шығады. Ақпарат құралы. Біздің Қазақстанның ақпарат құралы әлемде бәсекеге қабілетті ме, қабілетсіз ба? Егер BBC мен жаңағы ОРТ тұрса, қайсысын көреді? Бірінші канал, Евразия мен BBC тұрса, көрермен қайсысын көреді? Әрине BBC-ді көреді. Неге ондай проблемаларды айтпасқа? Біз болашақты ойлап кадр дайындауымыз керек. Сол бәсекеде Қазақстанды мына ақпараттық алаңда 30-қа шығаратын мамандар дайындауымыз керек. Бұл өте күрделі, өте одан кейін мына біздің площадкамызда меніңше білім және ғылым министрлігінің адамдары отыр. Себебі біз оларға бағынамыз. Олар журналистиканың мәселесін барлық мамандықтармен бірдей қояды. Журналистика ерекше сала екендігін олар да түсініп, бізге академиялық еркіндіктер бере бастау керек. Сонда біз жаңағы сіздердің кемшіліктерін сынаймыз. Сондықтан олардың өкілдері, білім және ғылым министрлігінің өкілдері қосылып отырса, біздің мынау әңгімелерімізде үлкен пайдасын тигізеді. Жалпы мұндай басқосудың пайдасы бар, бірақ біз уақытымызды дұрыс ұйымдастырып пайдалансақ, жалпыламай айтпай, нақты бір тақырыпты алып, соны талқыласақ, анағұрлым пайдалы болар еді деп ойлаймын. Баршаңызға рахмет. Біз енді барлық әріптестерімізге сәттілік тілейміз. Рахмет, Хайреке. Я знаю, что здесь есть еще много желающих также выступить. Тимур Сержанов. Как слышно, как видно? Отлично слышно вас и видно. Меня слышно, все в порядке? Да, все хорошо, слушаем вас. 2 минуты, Тимур. Понял вас, я постараюсь уложиться в 2,5. Рад видеть каждого из вас, пусть даже вот так онлайн. Хайреке көрмегелі қай заман, естімегелі одан да көп уақыт өтті. Хайреке әлгі кірбің шалып, тырнақтасынан кір іздеу емес, дегенмен болып атқан дүниелерді айтпау тағы да ұят. Сондықтан мен Қайсар бауырымның көмегімен осы форум туралы біліп, тез арада кіріп, бірақ мына соңына жеткенім бар болған. Мен айтайын дегенім бір-екі мәселе. Первое, не секрет, еще раз хотел бы сказать о том, что зачастую на факультетах журналистики, как правило, работают люди, которые не работали репортерами, которые не работали публицистами, которые не работали журналистами. Есть такие люди, и это факт, с этим нужно смириться. Это я говорю не к тому, чтобы по носу щелкнуть, обидеть или еще что-то. Но это та ситуация, с которой нужно что-то решать. Почему? Потому что мы говорим, МОН говорит про дуальное обучение, МОН говорит про увеличение, значит, практической составляющей. Но, Хайреке, вот конкретно к вам на факультет, я с учетом звонков к вам, өзіңізге звондап, әріптестеріңізге звондап, бір келе алмадым. Я не знаю, почему так вы не даете возможность встретиться с вашими журналистами, это было еще до пандемии. Потому что я практикую
чтение мастер-классов на бесплатной основе. Все-таки я себя считаю академик 2 академий. Я себя считаю человеком компетентным, и если тем более у меня нету какой-то корыстной цели, мне кажется, нужно допускать таких людей, как я, тех, кто бесплатно готов прийти, прочитать мастер-классы и больше того понять. Керек налат студенттер, керек емесін сыдырып алады. Сондықтан да осы жерде кездесіп, егер де бір сәт тұспа тұс келсе, маған бір жауабын берсеңіз дұрыс болар еді. Это не обида какая-то, просто я пытаюсь понять как журналист, почему я не могу добраться до журналистов факультета журналистики Евразийского национального университета. Хотя во многих... Можно минутку спросить, у вас какое образование базовое? У меня 3 образования. Первое, я журналист, закончил Казгу журфак, казахское отделение, специальность в стиле радио. Второе образование у меня режиссер, третье образование у меня управление проектами. На сегодняшний день... Практический опыт журналистики много, наверное, да? Ну, если считать 9 лет директор радиостанции и дюжина телевизионных проектов, и сейчас... Коллеги, я прошу прощения, что вмешиваюсь, да, я думаю, что это, может быть, будет отдельный разговор, может быть, даже и не здесь, не публичный. Давайте, Тимур, если можно, вкратце рассказать о том, вот какие бы вы рекомендации видели нашим государственным органам в области подготовки специалистов на факультете журналистики. Я понимаю. Вот на сегодняшний день, по моему глубокому убеждению, есть 3 концептуальные ошибки. Я не знаю, каким образом, вернее, я даже не задумываюсь, каким образом это будет решать МОН, но то, что это задача и обязанность МОН, я в этом абсолютно уверен. Первое. Это не актуальность программы. Почему? Потому что если говорить о кейсах, если говорить о модулях, по которым учат даже в том же самом МГУ, через границу, что называется, то мы от этого тоже отстаем. На сегодняшний день второй момент – это отсутствие практической составляющей в создании контента для социальных медиа, которые сейчас, я далек от того, чтобы говорить, там телевидение отходит или еще что-то, но нету предметов, нету кейсов ни в одном университете Казахстана на факультете журналистики, которые учат блогеров. Это то, что я, будучи директором департамента маркетинга и пиар в МУИТе, несколько копий сломал для того, чтобы мы с ректором пытались завести такую дисциплину. И третье, это то, что нету того, что мы сейчас пропагандируем в формате команды работы по команде отраслевых менеджеров ЕЛЮМТ. Это отсутствие медиаграмотности не только в школе, что мы хотим завести, но и отсутствие такого предмета, как такового в университетах самих. И третье, в смысле, дополнение к третьему и резюмируя это все. Есть люди, ну в конкретном случае я, да, то есть, может быть, настало время перестать, ну, скажем так, чистоплюйничать, да, и пытаться вот какие-то мелкие, где-то, не знаю, обиды, там еще что-то. Когда ты думаешь, что ты, пригласив более сильнее себя человека, как-то свою позицию как-то ослабишь, это неправильно. Надо приглашать, нужно советоваться. Я консультирую огромное количество национальных компаний. Что же я своим университетам не помогу, что ли? А еще раз повторюсь, вы нужное возьмете, ненужное уберете. Хорошо, спасибо. Спасибо, Тимур. Есть, да, конструктивные, конечно, предложения. Кайсар Жумабайулы тоже сейчас присутствует, тоже просит слова. Кайсар, как слышно нас? Все отлично. Кайырлы күн, әріптестер. Ерлан көп рахмет. Я хотел немного кратко рассказать о том, чем мы сейчас занимаемся. Со многими, кто участвует в этом чате, я знаком лично. Кто-то с кем-то с Казгу, где я учился раньше, с кем-то по работе на журналистской стезе. Сейчас мы являемся, как вот Тимур отметил, участниками входим в экспертную группу проекта «Отраслевые лидеры». Это проект, который начал реализовываться в этом году. Мы готовим сейчас рекомендации для правительства по подготовке и повышению квалификации работников медиасферы. В рамках этой задачи мы взяли практически все блоки. Это и внедрение медиаграмотности в школах, вначале мы предлагали старшие классы, сейчас думаем и о средних классах.
Сейчас идет у нас переговорный процесс с ЮНЕСКО, они подключаются к этой работе, их заинтересовало. Второй блок – это образование в вузах, то есть высшее образование. Мы провели уже Zoom-конференцию одну, и я съездил в августе в Казгу посмотреть вообще их потенциал. 22 года назад я закончил вуз, с тех пор там не был, не знаю, что происходит. Встретился с деканом, посмотрел все факультеты, кафедры. И для чего это было сделано? Мы хотим, во-первых, предложить пересмотреть образовательные программы вузов, и мне было очень приятно и полезно сегодня послушать, и тем более приятно, потому что многие наши мысли совпадают. 20 августа мы провели встречу с премьер-министром, презентовали свои подходы, политическое одобрение получили. Сейчас работаем с МИОР, поэтому и сегодня вот медиа Дамуту Коры пригласил нас на эту Zoom-конференцию. И второе, мы работаем с Министерством образования и науки по среднему образованию и по высшему образованию. Наши предложения они сейчас рассматривают, и мы отправили письмо Интерньюз для того, чтобы тоже посотрудничать. Здесь вот представители Интерньюз были. Мы очень надеемся, что в ближайшее время у вас вот планы на следующий год закончатся, формирование планов. Вроде заканчивается в октябре. Я бы хотел, чтобы все это поскорее ускорилось, и мы могли бы уже в конце ноября внести наши доработанные предложения премьеру Мамину. Встречались 2 недели назад с заместителем руководителя администрации президента с Дауреном Абаевым. Он также подтвердил, что все наши замечания, рекомендации, которые мы сейчас разрабатываем, они сейчас очень актуальны и готовы оказать политическую поддержку для того, чтобы госорганы пошли нам навстречу. Поэтому вот эти опасения, которые вы сейчас высказываете, что вот должен присутствовать МОН, что они должны это все слышать, они все это слышат, и я надеюсь, что они подключатся и помогут нам внести все наши вот эти изменения в нашу вот работу. Я здесь хотел обратиться к Адилю Джалилову и представителю Интерньюз. Нам бы после этой встречи отдельно переговорить, потому что есть по обучающим модулям вопросы. И хотелось бы вас пригласить на совместную работу. И, естественно, всех преподавателей, кто участвует в сегодняшней программе, в Zoom-конференции, хотели мы пригласить в ближайшее время, мы вам сообщим, проведем Zoom-конференцию, а потом в рамках Media Week хотели провести дискуссионную площадку, где решили обсудить эти вопросы. Это тоже делается под эгидой МИОР, организовывается от медиа Дамуту Коры. Это вот вкратце то, чем мы занимаемся и где мы хотели бы видеть в качестве партнеров вас всех. В качестве конкретных предложений, кроме того, что я озвучил, мы сейчас думаем над тем, чтобы внедрить, то есть создать аналитические центры. Скорее всего, они должны существовать при университетах, как think tank, мозговые центры, которые есть у Рейтера в Великобритании, есть у Колумбийского университета Тау-центр. Вот аналогичные центры хотелось бы иметь вот в наших университетах. Во-первых, это аналитика. Качественной аналитики практически сейчас нет, кроме неправительственных организаций, которые проводят. К сожалению, государственные органы такого не делают. И если это будет при вузах, это было бы очень замечательно. Аналитика, касающаяся рынка, сколько студентов мы выпускаем, сколько из них трудоустраиваем, сколько работает с дипломами, сколько без дипломов. Тогда сразу вопрос попал бы. Да, по поводу закрытия факультета журналистики. Поэтому я хотел бы, чтобы вы тоже подумали над этим. Мы готовы, в принципе, контакты все вам дадим и готовы обсудить эти темы еще дополнительно. Спасибо, Кайсар. Спасибо, Кайсар Мурза. По образовательным программам 1 минуту просто. Есть вот только минуту, действительно. Давайте. Ерлан Мурза, у меня вопрос. Давайте, можно мне? Вот это. Вопрос в том, что образовательные программы сейчас готовят, делят на узкие специальности. С первого курса начинают делить, узкая специализация идет. Вот, в областных вузах, где мало студентов, как они могут делить и так далее. Это первый вопрос. Во-вторых,
мы перешли на кредитную технологию обучения, и в этом отношении американский метод. Там журналистов как готовят. Надо изучить американский метод. Там никаких делений нет. Студент поступает на первый курс на журналистику, а потом, если хочет стать спортивным журналистом или правовым журналистом, на правовую тему пишет, он на правовую тему выбирает специальности со 2-с 3-го курса, правовые темы факультета права. А если на экономику, выбирает тему экономики. А мы начинаем здесь в Казахстане делить с 1-го курса на узкие специальности, делаем, готовим какие-то образовательные программы, и у нас получается каша. Зачем мы создаем трудности, потом ее героически преодолеваем? Давайте откажемся от таких узких специализаций, пусть дадим выбирать студенту дисциплины по всему университету. Мы в этом пути, надо до этого дойти. Вот мое предложение. А то медиаграмотность, то еще что-нибудь. Медиаграмотность, она, студент, журналист, он должен быть грамотным. Он уже с 1-го курса, если этические нормы у журналистов есть. И тогда, то есть он должен, если он должен быть уверен в себе, быть грамотным, честным и так далее. Он должен придерживаться. Но многие у нас, не зная даже... хорошо, я в этом отношении не буду. Только вот мое предложение, что давайте изучим американскую систему образования журналистики и эту систему внедрим в Казахстан, и тогда, по-моему, будет нормально. А вот, СДУ уже, только что, когда выступали, они говорили, что они изучают, и МУИ тоже, как бы это очень даже хорошее предложение. Давайте, коллеги, мы будем закругляться, скорее всего, потому что уже время, всех, как говорится, дальше есть свои дела. Дальше многие у нас из наших преподавателей сейчас, наверное, уже пары начнут. На самом деле я тоже считаю, что эта тема, сегодня не все вопросы были исчерпаны, не вся тема была затронута, что есть еще, на самом деле, очень много пробелов, здесь не пришли к одному общему мнению, да, но я думаю, что это будет только хорошо для того, чтобы это было поводом для следующих наших встреч. Пользуясь случаем, я хочу сразу поблагодарить участников сегодняшней встречи, хочу поблагодарить Асыла Сағынбекова, Гульмиру Султанбаеву, Адиля Джалилова, Айгуль Ниязгулову, Гульнара Самбаева, Мадиара Саудбаева, всех, кто сегодня присутствовал, и, конечно, отдельно организаторов в лице заместителя генерального директора медиа Дамуту Коры Айжан Мусинова. Коллеги, по итогам этой встречи, я думаю, что проанализируем и сделаем какие-то определенные выводы уже в письменном виде, и, может быть, участникам разошлем на электронную почту относительно того, согласны ли вы все. И я думаю, что это будет правильно, если вы также будете дополнять все те самые предложения, которые нам необходимо будет озвучить для государственных органов. Это в первую очередь для Министерства образования и науки и для Министерства информации и общественного развития. Всем большое спасибо. Я думаю, что эта встреча была интересной, и эти встречи также будут проходить у нас на, как минимум, на периодической основе. Да, коллеги, всем большое спасибо за ваше внимание. Әріптестер, көп рахмет, осындай уақыттарыңызды бөліп, осындай құнды ақпаратпен, сіздердің сұрақтарыңыз бен ұсыныстарыңызды барлығын естідік. Осындай форматта барлығымызда осылай кездесіп тұрсақ деген бізде ұсыныс бар. Келесі аптада біздің сарапшылар үлкен аналитикалық материал дайындайды. Осы кездесудің қорытындысы ретінде әрқайсыңызға біз қазақша және орыс тілде, екі тілде жолдайтын боламыз. Сосын осы кездесудің қорытындысы сол аналитикалық сараптамалық анықтамада көрсетілетін болады. Барлықтарыңызда келіседі деген біз ойдамыз. Көп рахмет барлықтарыңызға. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. До свидания всем. Рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.